Ресейдің бізге сес көрсетуі, біздің олардан тәуелді болуымыз ең негізгі себеп өзімізден. Өзімізден іздеуіміз керек. Сол себепті іздегенде біздің қазіргі Ресейге қатысты көзқарасымыз, ұстанымыз, саясатымыз сіздің ойыңызша қандай болу керек? Я өзім шешетін болсақ, өзімізге байланысты болатын болса, бәлкім Еуразиялық одақтан шығу керек шығар, себебі Ресейге қазір бұлт төніп тұр. Ресейде дағдарыс, әсіресе соңғы кездері санап өтетін болса, қараңыз. Волоколамскідағы бас көтеру, Кемеровадағы өрт, 64 адамның өмірін жалмаған, иә? Оның алдындағы анау Сирияда білесіз, Ихтамнет деп аталатын содырлардың жүздеп қырылуы, иә? Бұның барлығы соңғы уақытта ғана болып отырған жағдайлар. Анау Мәскеуден ұшып шыққан ұшақтың құлауы сияқты. Жалпы бұл апаттардың болуы барлығы кездей соқтық па? Әлде бұның артында бір астыртын бір себептері бар ма? Бір үрдіс па, тенденция ма? Бұл не өзі? Ресейде осы апаттардың көбейіп кеткені. Ресейдің апаты бұл енді олардың жұмысы. Бізге неге Ресейде осы бәрін Ресей тұрып бәрін біз білеміз? Өйткені біз Ресейдің информациялық мәлімет жаңағы кеңістігіндеміз ғой біз. Біз солардың біздің елдің азаматтары сол мен енді білмеймін негізі көбірі сол Ресейдің каналдарын телеканалдарын көреді ғой. Сондықтан біз солардың енді анандай ақпарат әлеміндеміз ғой. Сондықтан біз соған не береміз. Екінші мына бізде былай айтқанда Ресейден келген кейбір мына ақпарат бұлар бізге ашуымызды ашады. Неге келтіреді? Өйткені біз былай енді бізде көп не бар ғой, жақын бір заттар бар ғой мысалы, иә. Бірақ оларда да коррупция ұрлайды, иә, бізде де ұрлайды. Бірақ дегенмен де мүмкін жаңағы ақпарат шығар, бақтар шығар, бірақ оларда ұрласа да әйтеуір бірдеме істейді. А бізде енді бізде нәтиже бар ма деп айта алмаймын. Мен жаңа тағы айтып отырмын ғой, мына Ресейде мына айттым ғой жаңа материнский капитал деген әлеуметтік мәселе. Қалай бұл? Мен оның бәрін жақтап жатқан жоқ, бірақ дегенмен де шешіп жатыр ғой. А біздің Қазақстанның бала туғанда қандай көмек беріп жатыр үкімет? Тіпті аз. Қазір бізде балалардан да мектептен бұрын тегін тамақ бердік, оны жаңа жойды. Әлеуметтік мәселені қандай болса да, қандай Ресейді біз жамандасақ та, ұнамаса да, олар бізге қарағанда, мен оны бізбен салыстырғанда, сонда салыстыра сосын біз оны көріп жатырмыз ғой. Вот сол бізге бір жағынан біз енді көріп отырмыз, ол бізге енді оны айтты емес, бізге ашуымызға келтіреді. Неге бізге біздің жоқ? Неге бізге жаңағы мындай бермейді? Бізде де ақшамыз болды ғой енді әйтеуір. Неге біз көп нәрсе ақшамызды, күшімізді бір сонда бір имидж деген бір сөз бар, соған жұмсадық. Сол кімге біз жаңағы көкірегімізді көтереміз? Кімге біз мақтанамыз? Біз өзіміздің қазақтың, Қазақстан халқының, жастардың мәселесін шешкен жоқ. Біз дегенмен де мен енді осында Ресейді мақтауға келген жоқ, бірақ дегенмен де бізге қараған, бізбен салыстырғанда олардың бір нәтижесі бар. Ал жақсы, жаңа сөзіңізде Қазақстан әлі күнге шейін Ресейдің информациялық ақпараттық кеңістігінде соның қолшатырының астында отыр дегенді айттыңыз. Бұны мен толық келісуге болады және бұның көрінісін біз осы Кемеровадағы жағдайдан көрдік, иә. Қазақстанның түрлі қалаларында енді дұрыс-ақ істеу керек, өлім болғаннан кейін оған жаңағыдай көңіл айту, бөлісу, аза тұту сияқты оқиғалар бізде олар кең ауқымда өтті. Дұрыс-ақ, қажет-ақ, көршілес мемлекет болғаннан кейін. Бірақ енді басқа әлемді қояйықшы, мынау Сириядағы балалардың өлімге ұшып жатқаны, иә, кешегі мына өзбек ағайындардың автобуста жанып кетуі сияқты. Тіпті басқаны қойғанда өзімізде түрлі осындай апатты жағдайлар бар. Қазір суға кетіп жатқан мынау қаншама азаматтар бар. Кезіндегі арқан керген, Жаңаөзен оқиғалары. Дәл осындай өзімізде жаңағы азаматтарымыз аза тұтқан жоқ. Жаңағыдай ақшарларды жіберген жоқ. Осындай екіленген стандарттар, ол тек қана Ресейдің ақпараттық кеңістігіне байланысты ма, әлде өзіміздің жетіспеушілігіміз бар ма? Намысымыздың, немесе басқалардың жаңағыдай ауыртпалығын, қиындығын, қасіретін бөлсе алу қабілеті. Сонда бізге
Ресей жақынырақ па, өзімізден бұны қалай түсінуге болады? Бірінші біз айтқанда кеңестік ақпарат, кеңестік қол шатырында отырмыз. Біз мәжбүрміз, ұнайды ма, ұнамайды ма, біз Ресейдің жаңағы телевизорды, теледидарын көреміз. Ал енді мына кемерді болған оқиға, ол менінде бұл неше түрлі себептер мүмкін бар шығар, бірақ негізі, неге бізге жаңағы, бізге осындай Қазақстанның жалпы былай кішкене жақын болып сияқты көрінді, өйткені бізде де осындай сауда орталықтары бар ғой. Мен сізге қырылып отыр ғой, мына Бирмада қанша мысалы балаларды қырды, мен Сирияны қоя кетейін, ол алыс, ол біздің сондай, біз емес, ол мына біз ол неден көріп отырмыз, ана телевизордан көріп отырмыз, сол бізге алыстау. Ал мына Кемерден болған оқиға, өйткені бізде де дәл сондай нелер бар, сауда орталықтары бар. Біз сондықтан ол бізге жақын болып отыр. Анау ол немесе бүкіл әлемде бар бұл сауда орталықтары. Жоқ, сауда дұрыс айтады, бүкіл әлемде бар, бірақ ана өртке қауіпсіздік мәселелері бізде де мысалы жаңағы кені шығатын орындар жабық, сосын жаңағы ережелер дұрыс орындамайды деген сияқты, сол ғой бізге проблемасы жақын, сондықтан біз қарап жатырмыз соны. Ал ол ана немес, ана ресейдің бізге жақын болғаннан кейін. Жоқ, ресейдің басқа да апаттары болды өткендегі, ана мысалы ұшақтың Мәскеуден ұшып шыққан құлағанда бізде де әжептеуір сол кезде аза тұту болды. Ол біз жаңағы өзіміз шыққанда мәліметтік ақпаратын сол кеңестігінде отырмыз. Бізге сондан ол мына енді егер күнде сен осындай теледидарды көрсең, әрине сен жаңағы ресейдің азаматы сияқты ойлайсың. Өйткені ұстаным мысалы Сирия, мен айтып отқан жоқ, мысалы Сирияда мысалы Ресейдің сыртқы саясатын жасаған істері біздер осы Қазақстанда тұратындар оны көбі енді өйткені күнде естиді ғой, сөйтіп ұстанымдары Ресеймен жақын болып тұр. Өйткені біз Ресейдің кеңістігінде отырмыз. Сондықтан бізге оған таң мәселе жаңағы не емес, ана бұрынғы айтады ғой, тарихи мәдени жағдай. Бізде қазір міне 27 жыл болды, бір қанша біздің 40-тағы қазақ, біздің азаматтар олар кеңес одағында енді туса да, бірақ ол қатынастары жоқ қой. Ол біздің азамат, осы Қазақстан тәуелсіздік егемен Қазақстан азаматтары. Бірақ дегенмен де мына Ресейдің жаңағы кеңістігіне болғаннан кейін олар енді бәрі емес мүмкін, бірақ кейбір дегенмен де сөйтіп қарайды, сыртқы саясатын қарайды, жаңа салыстырады. Сондай жақын болды. Ал неге болды? Неге біз? Өйткені мен онда жаңағы біздің теледидарларымыз да дұрыс емес шығар, сонда сұраққа сұрақ қою керек. Неге біз біздің бақтарды қарамаймыз? Неге біздің жаңағы радионы істемейміз? Неге біздің мен енді мен неге біздің жаңағы бізде қандай әңгіме, біреу бірімен жаңағы ажырасты, біреу бір деме істеді, бұндай саяси сондай сауатты бағдарлама болса жоқ қой, біз мәжбүрміз. Не жоқтың қасы, дұрыс ақ.